Шымкенттік студенттер тегін медициналық көмекке қиындықсыз қол жеткізеді. Қалада денсаулығыңды бағалы акциясы басталды. Оның аясында студенттік емхана тіркелушілері бейінді мамандарға жолдамасыз қаралып жатыр. Мегаполистегі 10 мыңға жуық жас аталған медициналық мекеменің қызметін пайдаланады. Денсаулығыңды бағала тақырыбында қала жастарының арасында профилактикалық акция өтті. Шараны ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқарманың жастар ресурстық орталығы мен студенттік емхана бірлесіп ұйымдастырды. Жастар көбінесе денсаулығына көп мән бере бермейді, немесе мынау медициналық көмекке жүгінуге ерінеді, немесе ол бір ақылы түрде деп сондай бір ойлар қалыптасқан. Бұл ойлардың барлығын жоққа шығару мақсатында біз осындай ашық есік күні десек те болады, осындай акцияны ұйымдастырып отырмыз. Бүгінгі таңда, қазіргі бүгінгі күні 150 шақты студент келіп осында тегін көмек алды. Ары қарай осы дәрігерлердің берген кеңестері бойынша өздерінің денсаулығына жақсы қарайды деген үміттеміз. Акция барысында жастар білікті дәрігерлерден денсаулықтарына байланысты тегін кеңес алды. Атап айтқанда, офтальмолог, эндокринолог, кардиолог, онколог, хирург, травматолог, отоларинголог дәрігерлерге көрініп тексерістен өтті. Сондай-ақ экспресс анализдер тапсырып, кардиограмма және флюорографияға түсті. Біз қаланың жастарын жинап, жастар орталығымен бірге бірлесіп профилактикалық тексерулер жүргізіп жатырмыз. Және де жастардың арасындағы жиі кездесетін аурулар туралы, проблемалар туралы, социальный, психологический тұрғыдан проблемалар туралы осындай талқылаулар өткізіп жатамыз. Яғни семинар түрінде, сұрақ-жауап түрінде психолог маманымыз бар. Солардың бір ойын түрлерімен, тест түрлерімен осындай біз жастарға бүгін қызмет көрсетіп жатырмыз. Акцияның мақсаты жастар арасында түрлі аурулардың алдын алу және салауатты өмір салтын насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Ал емханаға келген студент пациенттер бірнеше дәрігердің қабылдауына кезексіз оңай кірген, олардан маңызды кеңес алғанын айтты. Біздің қаламызда денсаулығыңды бағала атты акциясы өтіп жатыр. Біз соны жіберме алмайық деп бүгін достарымызбен қаралуға келдік. Мен жеке басым 6 дәрігердің қаралуынан өттім. Олар маған өздерінің жақсы кеңестерін берді. Очередь вообще жоқ. Жақсы қарайды. Сіздерге де кеңес беремін. Студенттік емханаға жалпы саны 10 мыңнан аса адам тіркелген. Мұнда қаладағы жоғарғы және орта арнаулы оқу орындарының студенттеріне медициналық қызмет көрсетіледі. Айта кетейік, акция 23-26 сәуір аралығында өтеді. Осы күндері кез келген студент білікті бейінді дәрігерлердің тікелей қабылдауында болып денсаулығын тексерте алады.